Мэр, ана Еркебұланның бөлтірігін көрдің ба? Үлкен қасқырға айналып кетті ғой, тамақ жеген сайын өседі деді. Біз, мен бір аңшының нөмірін білемін. Иә, тез звонда ол аңшыға. Давай. Тұр, тұр. Алла бұл Алло, аңшы мырза, сіздің бізге көмегіңіз керек. Ауылда үлкен қара қасқыр жүр. Қазір бір сағат жарымда барам. Мақұл. Мақұл жоқ, қазір барам. Кім мені шақырды? Біз шақырдық. Осы ауылда үлкен қара қасқырдың бөлтірігі. Ол тамақ жеген сайын өседі. Сіздер оны тездетіп алып кетіңіздерші. Қай үйде? Кузницада. Кеткіз. Тук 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 тук. Кім естіп қалып жатыр? Тук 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 тук. Есік бекітіп алайын. Жай айта беріңіз. Ә, мен осы үйде бір қасқыр бар дейді. Мен А. соны ұстауға келдім. Жерде мен қазір беті қолын жуып алайын. Тездетіңіз. Блин, анадан не істесем болады? Блин, блин, блин. Почти камера қосып амандасып алайын. Йоу, бәрін сәлем, достар. Сіздермен бірге мен, блогер Еркебұлан. Достар, менің үйіме аңшы келіп тұр, прикинь. Почти ана жителдер осыдан үй аңшы келсін, жителдердің мұрнын бұзамын әке. Танытамын, достар. Біздер уже 46 тіркелші болдық. Давай, давай. Тез ет, достар. 47, 48, 49, 50 тіркелушіге жетейікші, өтініш. Мен сіздерге сендім. Тұратын затын шығар. Так, так. Блин, не істесем болады? Қара. Мен сізге 4-ақ минут берем деген. Ал, болды. Жоқ, жоқ, мен оны сізбен жіберте алмаймын. Қолыңызды көтеріңіз. Ой. Болды, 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 болды. Неге ала кетесіз деп. Е, ойлаймын мен, менің қасқыр пошел деймін. Сіз ғой дейсіз а? Пышақ. Ей, қазір күтесіңіз, күтесіңіз. Қазір, қазір. Бұл шын мылтық емес. Е, сен менде де бар атак, е. Осы жерден қазір шығып кетеді, басын кесіп аламын. Мына Ей. жақта бүкіл сарбаз тұрғанын ұмытпа. Комай. Итке тиіспе. Мақұл. Жарайды, оны қашан әкетесіз? Қазір. Мақұл. Ойбай. Маған Сіз онда оның жібін бере салыңыз. мен оны қазір джиппен өзім байлап апаратын боламын. Сіз машинаңызды осында әкеле беріңіз. Қоштасуға 13 минут уақыт керек. Достар, почти мен қара қасқыр әкететін ұқсап тұр. Блин, қазір ана кісінің машинасын әкелсе, почти оның машинасына мынандай үлкен қасқыр менің ойымша сыймайды деп ойлаймын, достар. Қалай мынандай үлкен қасқыр сыймайды, достар? Қазір көретін боламыз. Ой. Блин, достар, мен оны кетіргім келмей тұр. Чё за машинаның дауысы шыға ма? Дұрыстап ашып қарайыншы. Вот, қандай машина? Oh my god! Мынау үлкен камазбен келіпті ғой. Үй, жаймен, жаймен, жаймен. Мен ендеше оны алып шыға берейін, сіздер. Вот, осы жерде күте тұрыңыз. Мынау үлкен камазбен келіпті ғой. Ой, әкесін не қойшы. Жүр, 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 ол қара қасқыр. Бұл енді өмір. Ей, мінекей алып шыққа жатырмын ғой. Тез бол, мен біз шыдамым таусылды. Енді сені атып жіберемін мен. Қазір күте тұрыңыз, өтініш. Бұл қара қасқыр кішкентай кезінен менімен бірге. Чу кеттік. Жүр. Жүр міне. Әкеш. Өтіш, әкетпей ақ қойыңызшы. Әлі кішкентай ғой. Қайдасыз? Мен оны сізден қалайша алып кете алам? Ақша беріп алып. Қанша? 5 миллион доллар. Қазір бұндай жай тип бағасын түсіріп Екі берейін. стак изумруд берейінші. Екі стак изумруд? Иә, еще төрт Үш бұрыш. стак изумруд қалай? Мақұл. Енді ол менімен бірге қалады ғой, е? Ол қолғапты нету керек. Қолғаттен оны қазір сіздің машинаңызбен барып, оны орманға жібере салайық. Оны сөйтіп сөйтіп отыр. Отыр оны мына. Тұрып жатсыңыз. Ол почти арттан еріп отырады, сіз баса беріңіз. Сәл өзіңіз жаққа қарай бұрылыңыз. Даже түзу жүре беріңіз. Почти осы жерге түсіре салу керек. Так, так, қайда? Рахмет, көлігім шарпы. Иә. Қара қасқыр қайда? Е, міне. Тұра тұрыңыз, қазір оны Қара жіберіп. қасқыр мінезін атып өлтірген дос. Өйткені бұл адамдардың қойын жейді. Ей, өлтірмей ақ қояйықшы. Ақша бердім ғой. Жақсы, мен жай ғана Бұл тұра тұрыңыз, бұл қара қасқырлар ол көшпенді қасқырлар болып келе жатыр. Көшіп қонып жүре береді. Өзіңіз ғой. О. Ішім қаштым. Ей, мені ала кетпейсіз ба? Ей, мақұл. Қаштым, сен полицияға айтамын. Қара қасқыр, енді мына үңгір сенің үйің болады. Бұл өмір, енді көнеміз. Сен бұдан былай осы жақта тұрасың. Енді қара қасқырлар көшпенді халықтар ғой. Эх, қош бол. Қош бол. Почти, достар, мен жібергім де келмейді, бірақ бұл ауыл үшін, шетелде бәріміз үшін де қамқор, бұл екеумізге жақсы болды. Почти мен ендеше не істеймін, енді ұйықтайын, кеш те болып кетті. Достар, ал біз сіздер 50 тіркеушіге жеткізіп тастайықшы. Достар, мен әлі сенемін, кейін жүзге салатын боламын, достар. Үш. Қара қасқырды өлтірдім ақыры. Уа, саған көптен көп рахмет. Ақшаны Каспи арқылы жіберіп қойдық. Жарайды, мен кеттім ағаша. Мақұл. Келесі жағдай болса, маған айтарсыңдар ғой. Иә, почти, детальдер, бұл жақсы болды деген ойдамыз.